Күзде 20 мыңнан астам азамат әскер қатарына шақырылады. Науқан президенттің жарлығына сәйкес осы жылдың 42 айынан басталған. 90 айының соңына дейін 18-ден 27 жас аралығындағы 20 мыңнан астам ер азамат әскер қатарына алынады. Оларды әскери қызметке шақыру үшін қорғаныс істері басқармалары мен бөлімдерінде 10 шілдеден бастап әскерге шақырушыларды іріктеу жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде елімізде 730 мың азамат әскерге бару құқығына ие екені анықталды. Оның 120 мыңы отан алдындағы борышын өтеуге дайын болса, 40 мыңы мерзімді әскерге шақырылмақ. Осыған байланысы басым түрде ауыл шаруашылық, механикаландыру және зиелектрендіру факультеттерін бітірген әскерге шақырушылар құрлық әскерлеріне жіберіледі. Ал математика, физика және инженерлік экономикалық факультеттерді бітірген жастар көбінде әуе қорғаныс күштері мен әскери теңіз күштеріне жасақтауға жолданады. Ал десанттық шабуылдау әскерлерін жасақтау үшін әскерге шақырушылардың іріктеу жалпы орта білімнен төмен емес білімі бар, дене бітімі жақсы азаматтар қатарынан жүзеге асырылады.